Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Бумажный доллар. Бізде бүгін новый видео и новая распаковка. Вот, мен бір коллекция қазір жасап болдым, өте күшті шыққан жоқ. Вот мынау бір, короче, фломастер несін ағып кетті, пастасы. Вот, и новинка көріп тұрғандарыңыздай, вот осы жерде бұл призрак, 8 пакетик бар, қазір көрсетемін. Міне, осы жерге ағып кетті и мен қолыма да бастырылып қалды. Вот осындай пакетиктер бар. Пакетиктер әрине онша емес. Вот қазір бір пакетке алсайық, мынау пакетикке алсайық. Так, қалған коллекциялар сіздерге таныс деген ойдамын. Ал енді бастаймыз. Так, бізде бүгін біз лама мен мейкап коллекциясын аяқтаймыз. Вот, өкінішке орай. Так, суши рандомно таңдаймыз. Облако келесі видеода аяқтаймыз. Мынаны аламыз. Мынадан біз зомбиді алу керекпіз вроде бы. Мындай алайық. Ладно, осыны ала берейік. Или мынаны ма? Давайте осыны ала берейік. Так, сосын колечко. Давайте мынандай тырнақпен, қолмен алайық. Призрак. Келесі видеода облаканы аяқтаймыз. Өкінішке орай, вот. Бізде, так, 1, 2, 3, 4, 5, 7 пакетик. Мен 7 дегенде нормально ғой. Пакетик емес, бұлар рандом таңдаймыз. Менің каталогым. Коллекциялардың бәрін аяқтап қойғанбыз. Так. Біз мейкаптан бастаймыз. Бүгін аяқтайды екенбіз. Номер 8 түседі. Әрине, өйткені осы. Осы пакетикті соңына қалдырғам. Мен өзім қалдым. Перфорация. Өте күшті. Ашамын. Номер 8. И ол бізде, так. Вот осындай духи. Духи ма, білмеймін. Әйтеуір мына жақта бүйтіп жат, и мына жақтан не шығады деп. Духи. Номері 8. Ашайық, қазір ашаламын деп ойдамын тез. Номері әрине 8. Мына сыймайды. Жарайды, мына шығып кеттік. Вот, өте күшті. Осындай күшті коллекция болды, маған өте ұнайды. Келесі облако. Бұл да ұзақ коллекция болып жатыр. Нормально ашылды. Жаман емес, так. Бір бәл жазылып тұр, білмеймін. Осындай тұр жаман. Ашыланып тұрған бұл түсті номері 3. Өкінішке орай, келесі видеода біз бұл коллекцияны аяқтаймыз. Прям күшті. Ой, бұл неға сияды ма? Сымайын деп тұр ғой. Жетпіс. Былай деп ұстай салайын ба? Мынаны қазір клеймен жабыстыра саламын. Вот осылай жабыстырып қойдым клеймен. Білмеймін, бір түрлі болып қалды ма деп қоямын. Так, келесі лама. Аяқтаймыз, өкінішке орай. Бұл коллекцияны аяқтағым келмей еді. Ладно. Ашайық. Номер, ой, 2 түседі. Бүгін что-то көңіл күйлер жаман түсіп жатыр ғой. Номер 2 и вот осындай жылап тұрған лама. Ашамыз. Өте күшті коллекция болды. Так, зомби или кис. Біз бүгін зомби алдық вроде бы. Вот біздің пакетик. Ашамыз и не түсетінін көреміз. Так, с номері 3. И бұл бізде вот осындай қол. Зомбидің қолы еще үзіліп қалған, сүйегі көрініп тұр. Қазір жабыстырамыз. Бұл менің подружкамның коллекциясы. Так. Вот, аштық. Енді номер 3-ке жабыстырамыз. Қалай жабыстырамын? Вот осылай. Осындай өте күшті коллекция болып келе жатыр. Так, колечки. Біздің вот осындай күшті пакетигіміз. С номері 2. Так, біз бұны так, қандай колечко екенін көрсетпеппін ғой. Вот осындай бұлтқа ұқсайды көк. Қазір жабыстырамыз номер 2. Осы жерге как раз кішкентай. Былай жабыстырамыз. Осылай өте күшті. Так, суши алдыңғы новинка. Так. Номер 2. И вот бізде осындай обычный суши. Просто обычный. Вот прям норға ұқсайды, ішімен жасыл араласқан. Какой-то бір қоңыр ма бір бәле. Так, ашамыз. Номері 2. Вот өте күшті. Енді біздің новинка. Бұл қатты әдемі коллекция емес, маған қатты ұнамайды. Ашайық. Номері қанша түседі екен? Онша емес пакетті алдық. Өйткені пакеттердің бәрі онша емес. Так. Номер 6. И вот осындай призрак, который андай өліп қалғандай. Типа өліп қалды. Так, номер 6. Вот. Осындай өте күшті. Енді осымен біздің видеомыз аяқталады. Видеоны деген ойдамын. Баршаңызға пока.